Жылына 12 мыңнан аса пациентті қабылдайтын перинатология және балалар кардиохирургиясы орталығының операциялық бөлмелерінде желдету жүйесі мүлдем жұмыс істемейді. Ал жылу және кәріз құбырлары ескіріп, шатыры мен желдетілген сатылары жөндеуді қажет етеді. Қаланың бірқатар медициналық мекемесін аралаған Алматы әкімі Ерболат Досаев мекемелердегі кемшіліктерді байқап, қарамағындағыларға мәселелерді кешенді шешуге тапсырма берді. Әкім сондай-ақ жұмыс сапарымен нөмірі 22-11 емханаларға барды. Бүгінде жүктемені азайту үшін Саял шағын ауданында отбасылық дәрігерлік амбулатория салынып жатыр. Емхана бір ауысымда 200 адамды қабылдап, Көкқайнар, Саялы мен Тамерис ықшам ауданының халқына қызмет ететін болады. Вот вентиляция. Мы почему и привели сюда, вентиляция не работает. То есть вообще чисто. А кондиционер? Да, кондиционер. Шаһар басшысы сондай-ақ нөмірі 7-ші қалалық аурухананың жаңа қабылдау корпусын көрді. Бұл нысаннан да олқылықтар анықталып, оны тез арада шоюды жүктеді. Содан соң нөмірі 4-ші клиникалық аурухананың инфрақұрылымымен танысып, онкологиялық орталықта болды. Қазіргі уақытта Медеу ауданында 250 орындық онкологиялық орталықтың құрылысы бойынша жобалық сметалық құжаттама әзірленуде. Қала басшысы құрылыс және денсаулық сақтау басқармаларына онкологиялық стационардың жүктемесін ескеріп, төсек орын қорын қайта зерделеуді тапсырды.